Balam. Kayda gittin? Özünden kaçıp tutulamaysın koy. Әкен құшақтанын кеймей ма? Менің әкем жоқ. Кешіретін уақытын болған шығар. Не үшін? Не үшін кешірім керек? Анамды жылатып, біздің балық шағымыз ойрандағаны үшін бе? Әлде жоғалып барып қайта табылғаны үшін бе? Айт. Айт. Ішін толықпаған екен. Басқа айтатын не қалды? Мен сені есейіп, ақыл кірген шығар деп келсем. Мен де солай ойлағам. Сен мені тыңдауың керек. Маған не істеп, не қойымды айтатын адам сен емессің. Мен сенің әкеңмін. Одан қашып құтыламайсың. Сен әкелік қасиетіңнен баяғыда айырылғансың. Солай ма? А мен саған жақсы ұсыныспен келіп тұрмын. Мені қызықтырмайды. Егер бұл жоспарымыз іске асатын болса, сенің де ана үйдегі анаң мен қарындасыңның да жағдайлары жақсы болады. Оларды бұл іске араластыратын болсаң, мен сені аямаймын, ұқтың ба? Мен саған дұрыс нәрсе айттым. Кезінде көрсетпеген қамқорлығыңды енді көрсетейін дедің бе? Әй, сенің орның бұл жүр емес. Сенің орның мына менің жанымда. Мен саған ескертіп айтамын. Егер де олардың бұл іске араластыратын болса, мен сені аямаймын. Жүрдің ба? Жүрдің. Ойлан. Ойлан, Заңғар. Ойлан. Бәрібір қам деген жібермейді. Аруна! Аруна, тамағыңды іш! Аруна! Аруна, мен сен ешқайда жіберген жоқпын. Тез қайт үйге. Заңғар, тұрыстық ба? Менде балық шақ болған жоқ. Көргенім азап, қиындық. Дұрыс деп айтпыр. Сырым сен мен бәрі түсінбейсің. Білесің бе?
ері балалар әкесіне қарап еліктеп өседі. Ал мен ше? Мен кішкентай кезде барлық уайым қаны пездер әкенің азаптауларынан құтылғаны еді. Ол бәрі сен әкен. Мүмкіндік беріп көрсеңші. Ол бар мүмкіндігінен айырылған адам. Анамды таяқтың астына алатын. Сол кезде қарындасым екеуміз қараңғы бөлмемде қорқып отыратынбыз. Сен мені түсінесің бе? Мүмкін қазір өзгерген шығар. Ондай адамдар өзгермейді. Ол енді қайтып оралатын болса, мен оны аямаймын. Сәлем. Сәлем. Кешіктің ғой, бәрі дұрыс па? Иә, бәрі жақсы. Кеттік. Ей, біз сайбақты қыдырамыз деп едік қой. Бізді қонаққа шақырды. Кім? Қонаққа шақырған несі? Мен бармайым. Анам білсе өлтіреді мен. Не болды, кішкентай қыз емессің ғой? Бармайым деймін. Аруна, барайықшы. Өзім жалғыз барғым келіп тұрған жоқ. Енді алдын ала айтпайсың ба, саябақта қыдырмаймыз деп. Туу, жүрші енді. Бөтен ешкім болмайды. Жарайды, бірақ маған ұнамаса, бірден қайтамыз. Айтсаң болды. Кеттік пе? Звод, дзел, тектор. Курсант мырзалар, сейілдемеге шығатын уақыт жақындап келеді. Бірақ кейбір курсанттардың сабақ үлгерімі қуантарлықта емес. Осыдан кейін сейілдемеге шығам дейсіңдер. Сен тұрып айтып жатыр. Ей, өзің арылыс. Жарайды. Екінші рет мүмкіндік берейін. Абай жолы шығармасын оқып шығыңдар. Кейін сейілдемеге шығар алдында сол романнан сұрақ қоям. Егер жауап бере алмаған курсант болса, онда маған ренжімеңдер. Бәріңе түсінікті ме? Капитан мырза, сұрауға рұқсат па? Рұқсат? Ол романның бәрін оқып үлгереміз бе? О, Сариф, сен маған жақсы ой салдың. Мен негіз сендерге бір том оқысын деп айтайын деген. Төрт томында оқып келіңдер. Түсінікті ғой. Түсінікті ма? Еркін тұр. Еркін тұр. Боссыңдар. Тек тұр. Оңға. Адам, бас. Сариф, осыңдар сен кесір. Түсінді ме? Тұрмайсың ба?